Атаулы әлеуметтік көмек тағайындаған кезде отбасының жиынтық табысынан көп балалы отбасыларға күміс пен алтын алқа иелеріне берілетін мемлекеттік сондай-ақ мүгедектігі бойынша балаларға берілетін жәрдемақылар алынады. Ай сайын аз қамтылған отбасының әрбір баласына күнкөріс деңгейінің 70%, яғни шамамен 21,000 теңге мөлшерінде кепілдендірілген көмек көрсетіледі. Сонымен қатар атаулы әлеуметтік көмек тағайындау рәсімі сұратылатын құжаттарды оңтайландыру арқылы жеңілдетіледі. Мұның бәрі келер айдан бастап күшіне енеді. Ал шілде айында көп балалы ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтамасыз ету үшін оларға отбасылық кәсіп ашып, табысын арттыру мақсатында жаңа бизнес идеяларға 505 мың теңгеден өтеусіз негізде мемлекеттік гранттар беріледі. Көп балалы аналарға және мүгедектігі бар азаматтарға өз ісін ашу үшін 6,5 миллион теңге дейін және якорлық операцияны дамытуға 20 миллион теңгеге дейін жеңілдетілген шағын несие ұсынылады. Жақында өткен Нұр Отан партиясының съезінде біз әлеуметтік жағдайға көңіл аудару мәселесін жақсылап талқыладық. Тұрмысы нашар және әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған тұрғындарға қолдау көрсету жөнінде жаңа ауқымды шаралар ұсындым. Уақыт көп өткен жоқ. Дегенмен істеліп жатқан жұмыстарды тыңдағым келеді. Айтқан сөзімді халық біледі, күтіп отыр. Ұзаққа созбай шешуіміз керек. Әсіресе әлсіз топтарға, көп балалы аналарға мүмкіндігінше тезірек көмекті қолдарына тигізу керек. Гүл нарығының құны 130 миллион ақш долларына жеткен. Дегенмен гүл саудалау бизнесінде тәуекелдер көп. Сарапшылардың айтуынша, халықаралық әйелдер күні қарсаңында раушангүл мен қызғалдақтарға сұраныс жоғары, деп жазады Капитал кезет. Алайда гүл сататын ірі сауда желілері баға саясатын ашық айтудан аулақ. Мақсат шағын партиямен саудалайтын бәсекелестеріне өздерінің кейінгі қадамдарын білдіртпеу. Құпиялықтың сыры осында, дейді саудагерлер. Мәселен, нарықтың жартысынан астамы импорт, қалған бөлігі отандық өнімнің үлесінде. Елімізде ішкі сұранысты қамтамасыз етуге бағытталған 5 ірі жылыжай бар, бірақ оның өнімділік қуаттылығы отандық нарықтың тек 30%-ын қамтиды. Осыдан 3 жыл бұрын жалпы құны 100 миллион ақш долларын құраған нарық бүгінде тағы 30 миллион долларға толықты. Гүл сатушылардың айтуынша, соңғы жылдары байқалатын жаһандық экономикалық дағдарыс аталған салаға керісінше өсім беріп отыр. Бұл бірінші кезекте көпшіліктің жалпыға бірдей сыйлық ретінде гүлді таңдайтынына байланысты, дейді сала мамандары. Мерлан, алла елімізге гүлдер көбіне қай елдерден жеткізіледі екен? Жамбыл, гүлдер көбіне Эквадор, Колумбия, Кения және Голландиядан жеткізіледі. Соңғы аталған елді әлемдік гүл нарығының хабы деп санауға болады. Өйткені Америка мен Африкадан әкелінетін өнімдер бірінші кезекте транзит арқылы Нидерланд арқылы дүние жүзіне таратылады. Қызығы сол, отандық гүл нарығында гүл көп болғанмен бәсекелестік аз. Кез келген жеке кәсіпкер аталған нарыққа тәжірибесіне қарай қалауынша ене алады, дейді талдаушылар. Кеше Алматыда Қазақстан ұлттық банк өкілдерінің қаржы сарапшыларымен кезекті кездесу өтті. Бұл туралы ұлттық банк баспасөз қызметі мәлім етті, деп хабарлайды Қазақпарат. Кездесу барысында зерттеулер және статистика департаментінің директоры Виталий Тутушкин 2019 жылғы 1 наурызда ұлттық банктегі болжамды кезеңнің аяқталғанын айтты. Болжам осы жылдың 1 тоқсаны мен 2020 жылдың 3 тоқсаны аралығына арналған. Осы болжамдық раунд аясында біз бренд маркалы мұнайдың бір баррелі үшін 40-60 және 70 ақш доллары бағасы бойынша 3 болжамды қарастырдық. Бағалардың бүгінгі деңгейін, сондай-ақ нарыққа қатысушылар мен халықаралық қаржы институттарының болжамдарын ескере отырып, базалық сценарий ретінде біз бренд маркалы мұнайдың бір баррелі үшін 60 ақш долларын қарастырдық. Сыртқы жағдайлар бойынша алғышарттар елеулі өзгерістерге ұшыраған жоқ. Сыртқы факторлар тарапынан біз сыртқы сұраныстың өсу қарқынының бәсеңдеуін күтеміз. Ал бұл сауда әріптес елдердегі инфляцияның жылдамдауына байланысты болды. Сонымен қатар Виталий Тутушкиннің айтуынша, 2020 жылы инфляцияның нысаналы деңгейден асу қаупі бар. Болжамға сәйкес, 2019 жылы Қазақстандағы жылдық инфляция 4-6%-тік жаңа нысаналы дәлізде болады. Өткен жылға қараша мен желтоқсанда өткен болжамды раундпен салыстырғанда биыл инфляция траекториясы құлдилаған. Бұл тұрғын үй коммуналдық қызметтер тарифтерінің төмендеуіне байланысты болған екен. 2020 жылы инфляция өзінің нысаналы деңгейінен асып кетуі мүмкін. Біріншіден, реттелетін қызметтердің тарифін төмендетуден инфляцияға оң әсер болмайды деген болжам бар. Екіншіден, ең төменгі жалақыны артыру және қызметкерлердің төменағы төленетін санаттар үшін жеке табыс салығын төмендету аясында тұтынушылық сұраныстың өсуі сақталады.
Сонымен қатар әлемдік азық түлік инфляциясының серпіні алдағы уақытта елдегі азық түлік инфляциясының өсуіне әсер ететін болады. Отандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 377 теңге 95 тиынды құрады. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 378-379 теңгеге сатып алуға болады. Жамбыл, мендегі жаңалықтар осындай, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Нұрлан, біз жалғастырамыз.